Мырзаболат Камилов осыдан бірнеше жыл бұрын жиһаз өндіретін шағын кәсіпорын ашқан. Алайда ірі жиһаз фабрикалар секілді бақтылас компаниялардың қасында Мырзаболаттың фирмасы күшті бәсекелестікке шыдас бере алмады. Сол себепті кәсіпкер кәсіпорынын тек шетілдіріп қана қоймай, сондай-ақ көп салалы өндіріс ошағы қылып жасауды ұйғарды. Начинали с малого, то есть с маленького цеха. Кәсіпорынды көп салалы қылып жасау үшін біз 2010 жылы Hollow Fiber өндірісін қолға алдық. Бұл жиһаздың ішін толтыруға арналған мата. Біз оны бүкіл Қазақстан бойынша сатамыз. Кәсіпкер бұнымен шектеліп қалған жоқ. 3 жылдан соң бизнесмен кәсіпорнын тағы жетілдіру керек деп шешті. Енді Синтепон өндірісін қолға алуды ұйғарды. Бірақ бұл ойын жүзеге асыру оңай болған жоқ. Тың идеяны іске асыру үшін үлкен көлемде қаржы керек болды. Сонда Мырзаболат Камилов бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының аясында жеңілдетілген 7%-дық 116 миллион теңге үстемемен несие алды. Мы как бы воспользовались. Несиенің көлемі 116 миллион теңге. Бұл қаражат Синтепон өндіретін қажетті өндірістік желі, ангар, қойма алуға жұмсалды. Жаңа өндіріс ошағы айына 30 тонна өнім өндіре алады. Кәсіпорын шығаратын шикізаттың 15-20% өзінде қалдырады. Ол Синтепонда жиһаз бен үй тұрмысына арналған заттардың өндірісіне пайдаланады. Ал қалғанын экспортқа жібереді. Фабриканың негізгі тұтынушылары жеңіл өнеркәсіп саласында жұмыс істейтін компаниялар. Бірнеше жиһаз цехі бар алып кәсіпорынның ай сайынғы ақша айналымы 17 миллион теңге шамасында. Еңбекақы қоры да аз емес. Бұл сомма 3 миллион теңге көлемінде. Келешекте бұл көрсеткішті одан әрі ұлғайту жоспар да бар. Біздің өнім сұранысқа ие. Бүкіл Қазақстан бойынша жеткіземіз. Енді Ресей нарығына да шығу жоспарымыз бар. 2015 жылы Даму кәсіпкерлік дамыту қорының Қостанай қалалық филиалының көмегіне ондаған кәсіпкер жүгінген. Олардың бірі өз ісін енді ашып қаржы сұрап келгендер. Тағы бірі өндіріс аясын кеңейту үшін көмек іздеп жолыққандар. Енді бірі инновациялық идеяларын жүзеге асыру үшін гранттық байқауға қатысуға ниет білдіргендер. Все услуги в нашем центре оказываются на бесплатной основе. Жалпы сомасы 3 миллион 353 мың теңгеге 84 жоба бойынша келісім шарттарға қол қойылды. Ал кепілдендіру бойынша 350 миллион теңгеге 50 жоба мақұлданды. Шикізат тасымалдаушылар өнім бағасын көтергендіктен Мырзаболат Камилов те өндіретін өнімнің құнын 5% арттыруға мәжбүр болды. Енді кәсіпкер шетелдік шикізатқа тәуелділіктен арылу жолын іздеп жатыр. Ол үшін автономды өндірісті қолға алуды ойлап жүр. Қыспақ қалған әлемдік қаржы дағдарысына қарамастан бизнесімен болашақта тың жоспарлар құрып отыр. Как показала практика, бұл енді қауырт шаруа. Ұзаққа да созылуы мүмкін, бірақ асығудың қажет жоқ. Ауқымды істер шағын қадамдан басталады ғой. Жақын болашақта қалдықтар мен қоқысты қайта өңдеуді қарастырып отырмыз. Фабрика бар қуатының тек 80% ғана пайдаланып отыр. Егер сұраныс артса, кәсіпорынды тағы да жетілдіруге болады, дейді кәсіпкер. Ол үшін мемлекет әрқашан қолдау көрсетуге дайын екенін бизнесмен жақсы біледі.